Қаламыздағы Қарағайлы шағын ауданында учаскелік полиция пункт ашылды. Модульдік пункттер қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге және тұрғындардың шағымдарын қабылдауға арналған. Ашылу рәсіміне Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің басшысы Сағат Мәдиев, Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов қатысты. 2021-2025 жылдар аралығындағы жол картасының негізінде облыс бойынша 23 полиция тірек пунктін ашу жоспарланған. Соның бірі қаламыздағы Қарағайлы шағын ауданында ашылып отыр. Полиция пунктінің ашылуына облыстық полиция департаментінің басшысы Сағат Мәдиев, Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов қатысты. Департамент басшысы полицияның сервистік моделін дамыту үшін жергілікті органдармен бірігіп жұмыс жасау керектігін айтты. Қарағайлы нөмірі 19-шы учаскелік пункті қалалық әкімдік теңгерімінен облыстық полиция департаментінің теңгеріміне берілді. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов осыны растайтын сертификатты департамент басшысына табыстады. Район Кенштейштің шешімінен және тапсырмасына сәйкес мен осы полиция тірегі өздеріңізден бірге атқарған жұмыспен ашылып отыр. Бүгін халыққа үлкен мүмкіншілік беріп отыр. Ең біріншіден мына Қарағайлы мөлтек ауданы қазір бізде ең құрылысы дамып келе жатқан және осы жерге адамдардың шоғырланып келе жатқан орны болады. Осы арада 200-ге жуық тұрғын үй салынады көп қалада. Ол дегеніміз енді 30-40 мыңнан жаңағы астам адам осы жерде тұратын болады. Цифрландыру аясында Қарағайлы шағын ауданындағы 16 тұрғын үйге 16 бейнебақылау орнатылған. Камералардың көмегімен бір ай ішінде 27 ұсақ бұзақылық анықталған. Сонымен қатар облыста полицияның 7 стационарлық модулін ашу жоспарланған. Қазіргі таңда оның 5-еуі Өскеменде, 2-еуі Семейде жұмыс істеп тұр. Олар орталық және Мұхтар Әуезов даңғылы бойындағы алаңдағы модульдік полиция посттары. Қазіргі уақытта Семей мен Өскемен қаласында 7 модульдік пост бар. Семей қаласы мен Өскемен қаласында бір-бір учаскелік пункттан берілді. Әкімшіліктен үшінші қарастырып жатыр. Одан басқа өзіміз қарастырып 20 автокөлік Нива маркалы оны өзіміздің ішкі автопарктен қарастырып 20 жаңағы айтылған Ниваларды мына учаскелікке елді мекен жерде істеп жатқан солардың бәрін таратып бердік. Ал енді қазіргі уақытта мынау компьютерный техника жағын қарастырып жатырмыз. Осы жылы участковый инспекторлардың бәрі компьютерный техникамен қамтылады. Облыстық полиция департаменті басшысының айтуынша, полицияның сервистік моделін дамыту үшін үш бағытта жұмыс істеу қажет. Олар қолжетімділік, құқық бұзушылықтың алдын алу және халықпен тығыз жұмыс істеу. Сондай-ақ полиция қызметкерінің диалогы сізге қандай көмек көрсете аламын деген сұрақтан басталуы тиіс. Аяулым Бақытқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.